халық қаһарманы Ғазиз Байтасовтың батыр бейнесі Бұқараның әлі де есінде. Тіпті бүгінде оны өңір жұртшылығы ғана емес, күллі қазақ елі жақсы таниды. Ердің ерлігіне бас ұрады. Мәселен, Алматыдағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде енді Байтасовты танытатын аудитория бар. Ресми түрде ашылды. Байтасов білім алған бұл ордада енді оның ұлы Арманжанда тәлім алып жүр. Аудиторияда алып адамның ерлігі суреттеліп, қабырғадағы естеліктер мен тіпті жеке қызметтік киімі қаһарман ұлдың өжеттілігін танытып тұр. Дәріс сыныбы ұлттық университетінің заң факультетіне қарайды. Салтанатты шараға оның жанұясы мен туыстары, сондай-ақ министрліктен бірқатар лауазымды тұлғалар мен заң факультетінің қызметкерлері қатысты. Айта кетейік, бүгінде Байтасов қаһарман атағына ие болған әзірге еліміздегі алғашқы және жалғыз полицей. Біздер, жамбылдық полицейлер, әулиеата жерінде осындай батырдың шыққан мақтан тұтамыз. Оның ерлігі заңдылық пен тәртіп шебінде тұрған барша полицейлерге үлгі болып қала береді. Ол бейбіт тұрғындарды өз жерлестерін құтқарушын жанын құрбан етіп жастай қаза болды. Сол қайғылы оқиғадан бері Жамбыл облысы полиция департаментінің жеке құрамы патриотизм, антына адалдық, борышына адалдық, құрбан болуға дайын тұру деген сөздер ерекше мағынаға толды. Оның ерлігі кейінгі жас ұрпаққа өнеге.